әлемдік кино жұлдыз Джеки Чанның кезекті кино туындысында негізгі локация ретінде Маңғыстау облысының таңдалғаны әлеуметтік желіде жазылды. Бұл енді осыған қатысты нақты деректер бар ма? Қай уақытта басталады? Негізгі локация ретінде қай өңірлер таңдалды? Қай аймақтар, нақты қандай локациялар таңдалды? Осы жөнінде ақпарат бере кетсеңіз. Расында да біз бұл келіссөздер процесі аз уақыт жүрген жоқ. Сіз айтқан азаматтың әлемдік жұлдыз, соның тобымен, соның көмекшілерімен, олар қашан 2-3 ай бұрын ба біз Маңғыстауға келді. Оның алдында да бізге айтпай бір келіп кеткен екен, өздері біз айтып жүргесін. Маңғыстауды таңдады, продюсер, режиссер бекіткен. Және де менің көргенім, маған көрсеткендері, олар кино түсіретін кезде әуелі бір сурет, мультик сияқты қылып салады екен, мен білмейтін едім. Сол жерде Бозжыраның суретін көріп қалдым. Бозжыраны. Және Ақтау қаласының ішінде Каспийдің жағалауын көріп қалдым. Анимация сияқты болып салған. Олар енді жұмыс барысында өзгере беруі мүмкін, нақты қай жер екенін. Енді сол Бозжыра мен Каспий теңізі болу керек. Мен өзім ойым бойынша. Қай уақытта басталады түсірілім? Қай уақытта басталатынын соны бізге айта қойған жоқ. Мүмкін келесі жылдың 2-ші тоқсанында келіп қалатын шығар, бірақ біз енді кино түсіру, кино жаңа несінің айналасында болмағаннан кейін білмейміз. Олар 300 ба 400 ба адам түсірілім тобы келіп ұзақ уақыт жататын, соны білемін. Соған дайын болсаңыздар деп біз енді айттық, ертерек ескертіп қойыңыздар. Қонақ үйді босатып қойымыз керек, қонақ үйлерді, тағы да басқа да керек жерлерін дайындап қоямыз. Рахмет. Рахмет. 4-я власть, Мадина Жатханбаева. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Бәсе каналында Маңғыстауда криминал авторитет Алиба деген басқарып отырған туралы зерттеуін жариялайды. Онда дөңгелек үстел басында Алиба еңбек дауына араласып отырғаны көрсетіледі. Бұл туралы журналист Сәния Тойкинге шағымдарын айтқан сол жердің тұрғындары. Полиция аз болып, бүгін күнге жаңа Алибаның көмегіне жүгіндіңіз бе? Неге халық ол кісіні рекеттеп отыр? Әлібек Нарбековті. Ана бір анекдотта бар ғой, Қытай қазақ қайтты деп, сендер барлық қазақ бір-біріңізді жеке танитын шығарсыз деген. Қазақстан енді ондай жеріміз үлкен болғанмен халық саны көп емес. Рас, мен жасырмаймын. Әлібек Нарбековтің азаматты мен танимын. Бұл қызметке келгенге дейін танимын. Енді әлеуметтік желіде жүріп жатырған, болмаса интернет ресурстарындағы қауесеттерге қатысты. Біреулер айтады, облыстық кадр мәселесін шешіп отыр деп. Мүлдем ондай жоқ. Болмаса конкурстарға араласып отыр дейді. Ондай мәселе ол да мүлдем жоқ. Ешқандай кадр болмаса конкурс мәселесіне ол кісі араласа алмайды. Ол кадр мәселесі бізде заңға сәйкес конкурс арқылы өзінің бекітілген ретімен адамдар алынады. Мысалы бізге Ақтөбе облысынан келіп жұмыс жасап жатыр. Қостанайдан, Қазақстан түкпір-түкпірінен, сондықтан ол әңгіме шындыққа мүлдем жанаспайды. Яғни Бәсе каналындағы шыққан ақпарат бұл шынайы емес пе? Ол жерде жаңағы дөңгелек үстелдің болып жатқан видеолары тарағаны, ол да яғни өтірік пе? Дөңгелек столда біздерде күніге қаншама дөңгелек стол етеді. Жүздеген дөңгелек үстелдер өтіп жатады әртүрлі тақырыптарға. Олардың барлығын барып бір криминалға, болмаса басқа да бір дұрыс емес нәрселерге тақап тастайтын болса, мен білмеймін. Бірақ бір нәрсені нақты айтып кетем, ешқандай ОПГ деген Маңғыстау облысында жоқ. Егер бар болса, іс жүзінде дәлелдесін, болмаса сол айтқан адамдар көрсетіп берген дұрыс болар еді. Әлібек Нарбеков сізде қандай жұмыс атқарады? Ол ешқандай жұмыс атқармайды бізде. Ол ешқандай жұмыс атқармайды. Ол кісі неге шақыртып алдыңыздар, жұмыс атқармаса ол жиынға сіздер? Біз шақыртып алды деп кім айтты? Енді жиында отырсың. Мадина ханым, уақыт. Жиында отырғанда әртүрлі жиындарға қатыса береді, оны Маңғыстауға айтып отыр, күніге қанша мың адам келеді, қанша мың адам кетеді. Оның бәрі кім келіп, қай жерде. Сіз танимын деп айттыңыз ғой, енді сіздің аузыңызды ешкім. Жоқ, мен танимын. Мен ұялы телефонымда 6000 адам телефоны бар. Мен көп адам танимын. Бірақ үйтіп келіп жаңағы енді танысаңыз айтсаңызшы, кім ол кісі, қандай адам? Қызметкер ма? Қызметкер емес. Мұнайшы ма? Мұнайшы да емес. Енді кім? Мадина ханым, спикер жауап берді ғой. Баспасөз мәслихатынан соң нақтыласаңыз, уақыт қой бізде. Жауап берді.
Ол кісінің отырған жиналысын жақсы сізге қызық болса мен анықтайын кім ретінде отырғанын. Бірақ мен бір нәрсені айтып кетуім керек шығар осыда. Келіп Маңғыстауға әртүрлі мүжәліс отбасыларға көмектесіп жатқанын мен білемін, естіп отырмын. Сол азаматтардың мысалы Жетібай деген жерде спорт кешенін салып берді, меценаттар тартып, инвесторлар тартып, әлде демеушілер тартып дейін ба, сол жұмыстар жасап жатырғанын мен білемін. Яғни ол кісі инвесторлар тартып жатса, меценаттарды тартып жатса, ол өзі меценат емес, не инвестор емес, не мұнайшы емес, не әкімдік қызметкер емес қой, Ол кім? Маңғыстаудың тұрғыны ма? Ол Маңғыстаудың тұрғыны емес, мен білетін жерде, ол Астана қаласының тұрғыны. Жақсы, бізге қосымша ол туралы ақпарат бересіз, кім екенін? Қандай жиналыс екенін анықтап алайын. Сіз маған көрсетсеңіз, оншаға түсініп тұрған жоқпын. Жақсы, дау. Шетпе ауылында тұрғындармен кездесу уақытында спортсмендер келіп сұрақ қоятындардың аузына қақпақ болып, өрескел тірліктер жасағаны сол жердің тұрғындары айтып, ол әлеуметтік желіде тараған болатын. Соның себебін айтыңызшы, бұл да сондай бір іс болып тұр ғой. Бұны енді мен нақтырақ білемін бұл жағдайда. Ол жерде Шетпе ауылының тұрғындары ауыр жүк көліктері неге салмағынан тыс артық жүктерді тасиды, яғни ауылдың жолдарын неге құртады деген сұрақтың төңірегінде болып жатырған кездегі орын алған жағдай. Полиция департаментінің басшысы генерал Аяғанов сөйлеп тұрған кезде бір-бірінің сөзін сол жерде бөліп тұрды ма? Ешқандай ол спортсмен болған кезде де бір нәрсені түсініп алыңыздар. Ол жігіттер барлығы Шетпеде өскен, бір ауылда тайдай тебісіп, өмірде ағалы інілі, мүмкін сол жерде бір сөзге келіп қалған болуы мүмкін. Бірақ ешкімнің бар жағасын жыртқан жоқ. Мен білетін жерде олар әлі күнге дейін бір-бірімен жақсы араласады, сол жерде орын алған. Бірақ сол залдың ішінде сондай бір кедергі келтірме деді, анау тағы да бір дөрекі сөздер айтып қалды. Солай бір ағалы інілі болып жүрген азаматтар негізінде ауылда. Бәрі бір ауылда, бір мектепте оқыған жігіттер. Жақсы, біреуі сәл үлкен, біреуі сәл кішкентай жас. Яғни бұл жерге журналистерге жетіп отырған ақпараттар, жаңа өзен болсын, жаңа Шетпе ауылының тұрғындары болсын, яғни сол жердің азаматтарын бүгінгі күнге шағымданып отырған шағымдар өтірік болып тұр ма сіздің ойыңызша? Мен шағымдарын олардың көрген жоқпын, мен қазір сізге көрген нәрсемді айтып тұрмын, және білетін нәрсемді айтып тұрмын. Бізде бұл әлеуметтік желіге жария болып отырғаннан кейін сізге айтып отырмыз ғой. Мүмкін. Бұндай нәрсе сізде жиі қайталанатын көрінеді. Бұл болашақта тағы қайталануы мүмкін бе? Мүмкін, қайталануы. Мысалы, екі азамат сөздері келіспей қалып, бір-біріне реніш сөздер айтатын болуы мүмкін. Мүмкін деп сіз спортсмендер жай халықтың міндетті түрде спортсмен емес, ол бір үйдің баласының ішінде де сондай болады. Аузына қақпақ болуы мүмкін ғой, бұл сіздің бұйрығыңыз ба негізі? Жоқ, менің бұйрығым емес. Неге мүмкін деп айтасыз? Әріптес субординация сақтасаңыздар. Сіздер тікелей эфирдеміз. Көз алдымда болды менің. Енді сіз айтып тұрсыз, болашақта болуы мүмкін ба деп. Ол бір үйдің балаларының ішінде де болады, бір-біріне ренжіп қалатын қатты сөздер айтып жіберген. Сондықтан мен сізге 100% ондай болмайды деп қазір қалай айта аламын. Полиция қайда қарап отыр бұнда? Полиция қызметкерлері қайда қарап отыр? Полициядан сұрауыңыз керек. Неге мен сұраймын, сіз неге сұрамайсыз? Сіз сол жердің әкімі емес пе? Маңғыстау облысының әкімі емессіз ба сіз? Жақсы, былай жасайық. Мен сізге тағы да айтайын. Олар сол жерде сөзге келіп қалған шығар, бірақ бүгінгі таңда әлі сол ағалы інілі болып араласып жүрген азаматтар, бір ауылдың жігіттері, бір ауылда өскен, бір мектепте оқыған, мүмкін бір көшеде тұрған болуы да мүмкін. Өзі кішкентай ауыл, Шетпе деген жер. Сол себептен сондай сөзге келіп қалды енді. Рахмет. Бірақ бір-бірінің полиция қайда қарап отырғанда үстіне арыз жазылмаса, мүмкін сол үшін де полицияның реакциясы болмаған шығар.